Балалар мен жас өспірімдердің 3-ші спорт мектебінде қазақ күресі секциясы бетке ұстар үйірмелердің бірі. Бір жылға созылған карантиндік шектеулер жеңілдеп, республикалық жарыстарға баруға рұқсат берілді. Соған сәйкес, балаларды жаттығып өздерінің шеберліктерін шыңдай түсуде және оның бір тобы ел чемпионатына барып келіпті. Ақпанның аяғында бізде Астана қаласында қазақ күресінде 2006-2007 жылғы жас өспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Кіші жас өспірімдер. Сонда біздің Екібастұз қаласынан 3 баламыз қатысып, 1 баламыз күміс жүлдеге ие болды. 2-ші орын алды Нұрғали Жапар деген оқушымыз. Тағы бір баламыз 3-ші орынға күресіп, 3-ші орынға жеңіп қалды. Біраз ғана жетпей қалды сол балаға. Ал биіктен көріну үшін өзіңмен деңгейлес және тәжірибесі мол балуандармен күресу керексің. Ол үшін жарыстарға жиі барып тұру қажет. Сол жарыстан келгеннен кейін мына 5-7 күні мына Петропавл қаласында Қожаберген Жырау атындағы республикалық турнир өтті. 9 облыс қатысты оған, бүкіл Қазақстаннан, бүкіл түкпір-түкпірінен келіп, оған да балалар 4 бала қатысты. Біздің қаладан 4 баланың арасында 1 баламыз күміс, 1 баламыз қола медаль алды. Және де сол жарыста жаңағы мен Астана Екібастұз қаласынан Павлодар қаласындағы арнайы спорт мектепте оқып жатқан балаларымыз бар ғой. Қабибола Чан және кім деген Накенов Ислам деген біздің өзіміздің оқушыларымыз. Сол екі бала мына пандемия кезінде осы Екібастұзда болып, Екібастұзда дайындалып, сонда бірінші орынға ие болды екеуі де. Кезекті жарыс наурыздың соңында жоспарланған. Ол 2004-2005 жылдары туылған жеткіншектер арасында болатын Қазақстан чемпионаты. Қазір спортшыларымыз соған қарқынды дайындыққа кіріскен. Наурыздың соңында Құдай қаласа үлкен жасөспірімдердің арасында іріктеу болады. Сол іріктеуге қатысып Уральск қаласында Қазақстан Республикасының чемпионатына қатысу жоспар сол қазір. Қазір шарбасына болады ғой. Иә, абласына іріктеу болады, жаңағы облыстық іріктеу күрестер болады. Жаңағы ресми жарыс қазір өткізілмейді, өзіңіз де білесіз, пандемияға байланысты. Бірақ та мынандай іріктеу болады. Енді мысалы өзіміздің облыстың аға жаттықтырушысы балаларды жаңағыдай шақыртып, іріктеп, өзі таңдап апарады Уральск қаласына. Ендеше оған барам деп дайындалып жүрген балаларға сәттілік тілейік. Қазақ күресі балуандарының жеңісті белдесулері көп болсын.